Зулейха күзләрен аша әсәре буенча фильм төшереләчәк. Киң җәмәгатьчелек әлеге эшкә нинди өметләр баглый? Эфирдә Таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Ак нейтралитет билгесе. Гүзәл Яхинның Зулейха күзләрен аша, Зулейха открывает глаза әсәре буенча, башта әсәре буенча, аның тәрҗемәсе буенча, инде хәзер экранизацияләү буенча бәхәсләр кимеми. Без инде бер мәртәбә әсәре буенча студиябездә җыелышкан идек. Миләүшә апа, беренче сорауны сезгә бирәсе килә. Ни өчен менә башка әсәр булса инде күкләргә күтәреп шигырь идек. Ә ни өчен менә бу татар хатынының тормышы турындагы әсәр кайберәүләрнең күңелләренә хуш килмәде? Ни өчен сөендермәде ул? Бу әсәр татар халкын сөендерергә тиеш түгел. Чөнки бу колониаль әсәр. Һәм бу язучы үзе дә совет иленә дә колониаль дәүләт итеп карый, аның чагыштырып укырга кирәк винтовка дигән хикәясен. Менә безнең Муртазаны ничек мыскыл итте, шунда винтовка дигән хикәясендә совет солдатын мыскыл итте. Һәм Дон Жерлый фашист армиясының солдатына яш егеткә ярдәм итә. Мин аның белән дискуссияга кердем, ачыктан ачык бу әсәр буенча. Һәм мин бу язучының позициясын аңладым. Бу безнең дәүләтчелеккә һөҗүм бу әсәр аркылы. Чөнки монда татар халкының эстетик идеалы юкка чыгарыла. Безнең, мәсәлән, татар халкы горурлана татар гаиләсе белән, нык гаилә белән. Татар халкы горурлана үзенең ирләре белән, тырыш ирләре белән, матур ирләре белән. Һәм татар хатыннары белән. Татар хатыны үзенең иренә, гаиләсенә тугры булып яши һәм безнең инде Кыл Галидан килгән бу идеал. Ә безне монда колониаль романда кебек, безне инде монда звериный дәрәҗәдә күрсәтәләр, дикий халык итеп күрсәтәләр. Һәм безнең Казаныбызга да шулай ук караш. Безнең Казан әдәбиятта ул укымышлы шәһәр, университет шәһәре. Минем өчен иң бөек нуктасы менә Казанның интеллигенциясын, татар интеллигенциясын күтәргән әсәр Гроссманның «Жизнь и судьба». Толстойның үзенең линиясе бар, Горькийның үзенең линиясе бар. Һәм мин икенче шәһәр күрдем. Шуның өчен мин бу әсәргә каршы һәм хәзер инде бу менә бу бәхәсләр соңга калды дип мин әйтәм, чөнки хәзер бу әсәр буенча тәрҗемә генә түгел, хәзер инде кино төшерәләр һәм татар халкы яңадан рәтләп укымышы бу әсәрне ярдәм кулы суза. Без менә шулай ук ярдәм кулы суздык әле генә Арда дигән кинога. Үзе без рецензиялар. Укымышымы төшенмичә? Аңламыйча төшенмичә. Чөнки безнең әйтәм бит инде менә өч буын үсте үзенең татар мәктәбен күрмичә, белмичә. Һәм безнең татарлар татарча сөйләшсәләр дә, үзе безнең әдәби традицияларны, үзе безнең әдәби идеалларыбызны без танымыйбыз. Чөнки безнең программада рус әдәбияты дәресе. Һәм без рус әдәбияты аркылы, рус эстетик идеаллары аркылы әдәбиятны хәзер бәялибез. Татарча сөйләшсәк дә, чөнки бу инерция китә, инерция китә. Әйе, бу әсәр талантсыз язылган дип мин әйтә алмыйм. Монда яңа стиль, аны мин кинематографик стиль дип әйтерим. Чөнки ул безгә бик якын, хәзер безнең халык SMS телдә сөйләшә. Һәм менә бу стиль аларга клип мышлениеларына бик туры килә. Һәм аларны рәхәтләнеп алар укыйлар. Әмма ләкин менә бу репрессиялар темасы да ул бик авыр тема. Һәм без, мәсәлән, совет буыны, соңгы совет буыны бит инде мәктәпне бетергән балалар, без бу репрессиялар темасын әле безнең курка-курка әби бабайлар безгә ишеттермичә сөйләшкәнне күргәнебез бар. Без бу колоналарны һәм мин үзем үстем Лубянда бездә бөтенесе менә сыйлый бар бездә яшәде. Бывший бандеровцылармы, Сталин төрмәләренә үткән кешеләр. Һәм Шаламовлар, Шаламовларны укыган мин дә кеше. Һәм Ибраһим Салахов татарныкы менә укы рәхәтләнеп. Менә сиңа Аяз Гиләҗевнең ягез бер дугасы бар. Һәм үзеңнең белемеңне тупла. Чөнки бу кан белән язылган тарих. Аны менә бу җиңел генә карамель сибеп, мороженый ашап, тиз генә наскок белән язып бу тарихны ашып булмый. Һәм безнең үзе безнең татарның тормышын шулай рәнҗетеп, безнең бөтен менә мәдәниятыбызны юкка чыгарып, 53 биттә юкка чыгарыла татарның авторитеты. Һәм шуның өчен мин бу әсәргә каршы. Сезнең битараф булмагызны күрсәтә һәм сез моның турында язып та чыктыгыз. Инде күптәннән сез әлеге мәсьәлә буенча янасыз. Ркайлы абый, ни өчен башкаларның күңелләре ни өчен шундый популярлык казанды соң шушы әлеге әсәр? Әлбәттә, ул романны тәнкыйтьли башласа язучы, социаль селтәләрдә чыга инде,
кендешелер бұлар деп язалар, татар язушысы бұлай яза алмай. Мұнда бит аның механизмы бек белгеленді. Ана Людмила Улицкая ел бетінетті, тәқдем етті халыққа, мақтап язды кіріш сөзін. Хәм шурнасын, біздің матбуғатта, матбуғат, әдебиятта, Мәскеуде тұрында есен, Россия, анда көбірек яхудилер қолындайынды, Ешерін Батырын түгіл, міне романы көтеріп алдылар. Роман әлбетте нашақ сифатлы түгіл, Милеша міне киношный деген мәне дейтті, ол ең башта ол киносценарий боларақ жазылған. Киносценарий, анда жазушылар тілінде анасы сиплиле, прозыға сипленген, хәм әлбетте ол кино түшірін сұрап тұра. Ләкин менә популярлык казанды дигәндә, бу кадәр реклама, бу кадәр пиардан соң теләсә нинди романны популярлаштырып була. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез, инде менә шушы экранизацияләүгә әйләнеп кайттык. Монсы без инде бер мәртәбә сөйләшкән идек әсәре буенча. Россия бер телеканалы шушы күп сериялы фильмны нәкъ менә 80%-ын Татарстанда төшерергә җыена һәм менә соңгы мәгълүматларны белер өчен әйдәгез гүзәл видео язма карабыз, гәнәр дәвам итербез. На сегодняшний момент мы как раз в поисках подходящей деревни. Хәзерге вакытта без съемка урынын эзләү процессында. Бу роман 18 телгә тәрҗемә ителде. Театрда да әсәр буенча спектакль куелды. Экранлаштыру да көтелә. Бу аерым чырга бер караш. Татарстан өчен бу зур уңыш, чөнки биредә профессиональ декорациялар калачак. Бәлки киләчәктә алар арт объект буларак кулланылачак. Лаишского района, который откликнулся на предложение съемочной группы. Бо время кино фестивальнің ұйыштырушысы Сәлбина Нафига фикірі болды. Міне, ғуммен алғанда нендедір зур вақиға Татарстан үшін деп қабыл етілі. Чөнки әгер де бізде түсірілі екен, ол бетінде бізге қолашақ, үйренер үшін де, актерлар үшін де, һәм ғуммен халық үшін де, барсы да біздікі болашақ деп сүйініп әйті. Инфраструктурасы. Мелешілебені сіздің білен келешесіз ме? Һәм не үшін біз сүйінерге тиешаның 80% бізде түсірілуіне? Һәм не үшін сүйінмеске тиеш? Сіз нешін қабыл етесіз? Мен өлім бұл әлі бірінші сүйлешулергіне, мұның әлі өзгәрішулері де бік ихтимал. Чүнкі неше тапқыр болды енді, мен ол Лайыш районында өзімді болған едім, бұл темаға сүйлештім Зелеха турында түгіл, ғумен кино турында. Анда бірінші тапқыр енді мәскәулер келіп, ол площадкаларын, ол локацияларын қорағаннар енді. Ләкін ақыр шекті бош тарттылар. Әлі нәрсе болыр жәмәғат, мұнда әлі белгісіз. Бұл мәселені солай нық көпірту, менімше дұрыс түгіл бүгінгі күнді. Чүнкі мұның әлі ақыры белгісіз, нәрсе болыр әлі, білмейм, қарарбыз. Мен бірнеңді фикір айта алмайым, ләкен экранизация турында сөз кеткен екен, мен қалса ең бірінші чиратта Татарстанға біздің татар әдебиетін экранизация елеу керек. Бұл классика әсерлеріне, әгер біздің халыққа жеткіреміз екен, міне бұл жақсы іс болар еді. Һәм оларны ішлері үшін нақ шулық шартлар керек, шулық площадкалар керек, шулық декорация. Ләкен ол біздікі бола, һәм біздің әдебиетін экранизация елештіру бола. Мәселен, қазір мәдәният министрлығы қаршында конкурс бара, субсидиялар берәләр дәүләт ақшасы инде. Һәм біз менә бұл конкурсқа бірнеше әсәрін тәкъдим иттек. Қарарбыз, әлі нәтиҗәсе юк бұл конкурсның, ләкин Махмуд Ғәләүнең мұхажирләрін тәкъдим иттек. Ғаяз Исхакиның Устаз бикәсен. Менә шундый әсәрләр безгә кирәк. Менә әгәр шул әсәрләрне Татарстан алып, менә дан көтәрік, субсидиялар гына түгел, үстәмә субсидия бик аз, әлбәттә мұны әлізләргә кирәк ақшасын үстәмә рәвештә. Ләкин біздің Татарстанда ғумен алғанда бит мына киноға ақша күп түгел. Россия белән чагыштырганда анда бір киноға мәсәлән 150-200 миллион ақша бирелә. Фонд кино фондына тарафыннан. Мында әлбәттә Россия один күрәсең инде ниндидер ақша бирә бу әсәргә. Татарстанда біз бұларыны көтеріп, бұларға ярдам етіп, өзі бізнікін тағын шетте қалдырабыз. Ләкен бізде шындай менталитет бар, провинциал менталитет ол. Міне Мәскеуде шындай яңғыраға, шынды ол бейік әсер болып тыйыла бар, біздің жетекшілерге бейкеректі. Мұнда бет Мәскеуінің, мұнда біздің Лайыш районында түшірінің кекметі нәрседі. Мен ана бейкады аңлайым.
Алар истеме мыннан ресурс алмак шулалар. Туктагыз, биздин эле нече тапкыр битин түшүрдүлөр, коясың бул кинолор. Мына көрсөтүгүз, ул реалист касты коя. Озыр кабан коя. Биг ирте деп айтасызбы? Шулай да 19-шы жылда. Анасын Мескеу, мына бу телевизион каналдар түшүрген телесериалдарына караганыңыз бардыр бит. Ул анда алардын мына тиги жалган тарых кадигизден. Жалган тарых турунда сүйлөшүү биздин эле давам итер, биз урматтуу достор рекламадан соң бизден айрылмагыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тойоону нуктасы тапшыруу. Биз давам итебиз. Реклама кетир алдынан Наркай Лавей сиз инде айта башлады жалган тарых турунда. Эми көптөн түгөл гана биз шулай ук нақшы шулай туруп күтүп алган идик Золотая Орда фильмин. Һәм күтүп алдык та, андан соң мына хис тойгулар Римзил абый. Золотая Ордага караганда ул әле ул иң начарай бер булмады. Орда дигәне явыз. Тагы да явызрак. Орда Золотая Орданы төшөгән кешеләр минемчә Татарстанга, татарга ярарга тырыштылар. Шын тарихка күрергә тырыштылар. Бу юлы инде анда ханнар цивилизацияле бай, аларның хакимияте бар, аларга буйсынган налог түләүче руслар күрсәтеләр. Шуңа күрә алар уйлыйлар инде менә наконец татарларга. Бу сезнең күңелегезгә. Ну ләкин анда да хронологиядан бик күп буталышлар бар. Анда ул фильмда бөтенләй тарих юк, бөтенләй тарих юк. Ну алар үзләре дә әйтәләр, шулай булса да Римзил абый бар бер ул татарлар белән ассоциацияләнә. Анда шуңа күрә анда тарих. Юк, менә монда хикмәт. Аларга акча бирелгән, шушы Зөләйханы төшерүчене Зөләйха күзләрен ача, күзен ача. Алар мында килеп минемчә экономик итмәкче булалар. Чөнки ничек инде Сибир Енисейне кама белән чагыштырып була. Ул Сибирдә булган кеше өчен килке. Ничек чагыштырырга мөмкин? Анда бит татар авыллары бар. Менә Нәкрушы колхозлашу елларында Сиргенгә җибәрелгән. Аңарчы революция кадәр Столыпин вакытында киткән авыллар авыллары белән татар авыллары бар анда нидә шул Кенче Сибирдә дә. Нигә шунда барып төшермәскә? Жамагат, бу бары тек конъюнктура, конъюнктура бу. Мына конъюнктурага ияреп, мына шулай бир барылыкка келген. Конъюнктурага ияргә ярамый. Агар биздин үзе биздин татар халкы деп айтар айтар. Ну, ансы, ансы ясагач булыр. Бүгенге көндә әлбәттә конъюнктурага ияреп, без үзе безне ұнтабыз, мына үзе біздің негізін ұнтабыз. Менің фикрім. Алар қосым ясый бар. Мына қозан образын тудырабыз деп, һәм мен мына енді прогноз ясыйм. Біздің мэрия маңа спонсор боларақ катнашыр деп көтәм. Чөнки ул безнең шәһәрне күрсәтәләр. Менә безнең теге бу урамны Курбан романны күрдек бит инде менә без ничек экранизировать иттәр. Ул менә шул Курбан роман киносында мин күрмәдем. Татар шәһәреме ул? Һәм урыс шәһәреме ул? Түшерә белеп шүрсән, безнең теге бакча башындагы кичкенә генә инешендә Енисей итеп күрсәтеп булабыз беренчедән. Дөрестән дә акча кысу ягы ул бар әлбәттә Татарстанда бу яктан белгечләр җитәрлек. Съемкага кирәкле оборудование җитәрлек, инфраструктура җитәрлек, һәм монда эшләргә була. Бу фильм ничен соң әле менә шундый зур менә шушы классик әсәрләре безгә алынучы кешеләр алып. Аңа акча кирәк. Гап-гади бер сәбәп аның өчен акча кирәк. Минем әти гел әйтеп килә, татар халкы саклансын өчен татар бай булырга тиеш, шат итеп яшәргә тиеш. А, менә татар кешесе дип әйтеп торырга тиеш бөтенесе дә. Акча булмыйча торып, ул безнең әсәрләр чыкмаячак та, аны әле бастырмаячаклар да. Җитәчәк бер көн, хәерчеләр йөрү төркем төркем дигән. Син нинди өметләр баглыйсың әлеге? Бу фильм чыгарга тиеш, ул буларга тиеш, чөнки мин килешмим ул фикер белән. Татар Казан ул белем ушагы булган зыялылар, уша 30-нчы еллар турында сүз бара. Ачлыктан интеккән, бөтен непларыннан һәм террордан, репрессияләрдән курыккан халык турында сүз бара. Без шундый ук ни белән, шундый ук ысул белән адамнар әсәрендә битереп ташларга тиешбез. Бу бу очракта ул вакыт барай бер. Шул хәл булган, Мәскәүдә шул хәл булган. Бу бу очракта инде мин килешәм, анда шуашны куйсаң да, урысны куйсаң да, аларның бөтенесендә дә шулык яшәеш. Хатын-кызлар анда да нәкъ та шулай итеп яшәгәннәр. Аларның бүтән әле безнең теге авылда, Ашым килмәгәй районда хатын-кызларның киенте асып, анда бишәр центнер сөт ташымый башлаганнарына 6 ел гына вакыт узгандыра. Аннан соң концертларга барып эләккәч, хатын-кызның белән нәрсәләр эшләгәннәр турында шалахны укырга мөмкин. Ул бит үзе шунда булган кеше. Бар, ул вакытта инде белем дә кирәкми, дин дә кирәкми, мәдәният дә кирәкми. Аны шуры шундый ул вакытта. Ләкин татарда гына түгел. Татар гына дип утырга ярамый. Агайны дөрес аңлагыз. Мына мин бу кинон төшүчеләргә дә аның автор роман авторына һич үпкәләмим, рәнҗемим. Чыннан да.
Әлбәттә яратам деп әйтмим бу әйберне. Киресенчә мин аны укырга мәҗбүр булдым. Мына Миләүшә Хабетдинованың рецензиясен укыганнан соң бу нинди әкәмәт икән дип укырга тырыштым. Әйләндереп-әйләндереп укыдым да укып булмады. Бүлініп-бүлініп кішке еріп шықтым, һәм кішеден сұраштым. Оқысы келмеді, чүнки ол қатын-қызлар үшін екі түнде оқитыған әйбір, біздегі мина ол керек болмады, чүнки анда менің үшін фактология, анда нендер жидді саясат, жидді фәлсәфе юқ еді. Ләкин бұл күн күріш тарихы, һәм ол болған, шолайда мен нәрсе үшін мен бұл авторға ренжімем. Біріншіден, бұл әсер ғуммен татар турында түгіл екен, бізден шулай деп танимыз енді. Бұл Россиядағы репрессия шырындағы қайыршы шулай деп мен қабыл етем. Ол қыз өзі де татарлықына юнеп білмей. Оның есімі татарда, районы сабасы татар енді, шулай бұл қашын әрсе татар болсын енді. Әміна, не ешіндір біз өзі біз рекламылы біз аны, біз аңа ренжесек, біз аңа қоршы түшек іштелігіне, біз тегі Шарль Эбдо карикатурсына шыққан кішілер көбік болабыз. Сәнғәт әсәріне, сәнғәт әсәрінің авторының философиясына, концепциясына, образдарға қоршы күрәшірге керек ме, мүмкін де түгіл, киноға қоршы да күрәші болмай. Біздің кино үшілері біз, ол бүтінәй башқа ебір. Булат Мансуров түшірген сериалларының сценарийін біз өзі біз сөйләп яздырдық, өзі біз расладық, өзі біз бюджеттан оқшалар көпләп бердік, артистларын расладық, бүтіне бұл башқа тарих. Әмінде келіп түшелер екен, ол оларының еркі, әм мен өлім әләне зор зиян болмас деп. Емзілі ғышылық уақытта біз өзі біздің сөзі бізіне әйтіп қалырға дейш бізді тайла бай. Біздің финансирование, біздің кинодан, мұна бұл киноға кетешек. Йоқ, мұна ол әлбәтті онды яқ бар. Бейін бірінші ратта біздің әлбәтті классикаға кетірге дейш. Біздің қазір кино бірінші одымнар ясы, ешілер, ешір ешірлер, татар киносы үстірге керек. Йоқ, біз тейшілі кішілер бар-бір минаны ешіттір деп есәплім. Айдагіз әлі тағын бір видео осыма қорабыз иғаннары дауам етірбіз. Роман родился как киносценарий, поэтому... Әсі сценарий көбік туды. Шуңа оның бұйынша фильм түшіруді оңлашыла. Автор үшін сиемка процесында құмаша ұламау қайырлерек. Режиссер Айрат Абушахман в Башқырстан Дәулет Академия драма театрында Зүлейха көзлерін оша әсәрі бойынша спектакл қойғанда мен бұл үшке қатнашмасқа тұрыштым. Әсәрімні ижады коллективқа тулайым ұшанып тапшырдым. Бұй олы да шылай болашақ. Миләуш апа, әгер дәмінә бүгін бит әлі түшірі башылайлар ғын, әлі түгі шешме башығына шылай бет, 19-шы елда енді көрсәтіләшек деп бізге қабар еттілер. Демек, вақыт көп түгіл, тез орадамына түшірге есәплейлер. Міне, әгер де іштелігі бойынша да қошағында бет, режиссерларды нендер өзгертмелер кірейім, онды бек көп башқа фильмнар бар, ақырында да башында да нендей өзгерішлер кіртсәлер, сіз ол фильмні қорарлық деп, сіз өзігіз яратып қорарлық деп айтай олар едіңіз. Қорарлық түгіл бұ Һәм Гүзәл Яхинымында сценарий да яза алмады өзінің әсәрінен негізләніп, яңадан бір бүйік драматургны шақыртып ясады сценарийны. Һәм башқыртылар, Ансы Афериноварға, Муртаза есімін әшекір әуіште қуланырға рұқсат бермәгенлер. Һәм шының үшін Муртаза образын әзірек шист тартып, матурлатып, сәхнеге шығардылар. Мен аны көрдім. Видео язмаларда да, мұнда башқыртылар өрнек. Тарихи әсірлеріні бік нық күйавар, хәм бік күзет үшен спектакл барында ап келгенде, мұнда мен қорайым, авар тәрбиелілер өзінің тамашашысын. Аварның әр мезгілі өз тарихына яңа қораш, башқыртыны көтеру, хәм мұна бұл бік нұқтадан өзінің тарихын бүтін дүнияға көрсету. Татар басынқы, ол шигіне де шигіне, бір қошан қоршыға көрсетмей, гілпісі-пісі кібік шигіне ұартқа. Хәм өзінің мұна мен қауық боларақ, хәзір менің қауықым инкераз кешірі, хәм мұна мұнды эстетик идеаларыны бірінші ұрынға шығарып, біз қазір өзі біздің, ешілері біздің өз мәдениетіміздан баш тарттырмай біз ма? Біз инкераз кешірі біз қазір. Біздің қазір ешілер үшін әдебиет авторитет түгіл. Авар қазір музыка тыңдай бар, музыкада яңа веяние бар, сәхнәләрдә нәхәшәмәйләр шықты, яңа технология белән қойылған, Европадан келген традиция белән мин хәзер менә шок каттым, әлифтән шамайырга без бер шундый зур адым ясадық, тискәре адым ясадың. Һәм безнең менә оңны тәрбиялый торган бер площадка ул кино. Чөнки бөтен яшьләр, алар менә даже безнең хәзер студентлар кино чыгардылар. Үз кішілері білен шоқ қаттым, экзамен деген кино. Мен аварына 2 ел таңқытылап бардым, шенке авар мұнша тошы дәрежесінде ролик бар түшірділер.
Бо бір зур адам. Хам, мәселен, балаларны театр орқылы өзіміздің мәдениетімізге тортырға бола. Қорағыз, ешлер неше қарақаттан қотнашалар. Әлібет, мұна біз күттейбіз қазір шүшінді әсерлер білен келген режиссерлар бар. Біз қазір шу қадыр үмітлер бағылыйбыз алға таба біздің... Оқшасы шалашы елмей бар. Біздің бірден бір тәңкетшіміз, әдәби тәңкетшіміз Миляша Эстетика білен күрәшіп болмай, образ білен күрәшіп болмай, ләкін жинаят кодексі қоланырға мүмкін деп ойлым мен. Бар-бар мен Яхинаны ол эстетиксін яқыласам да, аның фәлсәпәсін, ижади талантын яқыласам да, қарағыз, бір милет кішісінен болған бүтін тискәрі образлар болу ол разжыған еті өлмі? Әйе, бұ әйтерге болар. Әгер де қорақыз сөзіңізге. Әгер де, мұна бұ эстетикі тұғы енді. Бұ енді бұ, нендедер бұ ұғаловны еш. Біз фикіріңізді алға дәпі ең азапыр. Мен ғана бір сүйіріңіз әлі, кіл сізгіне сөйлемегіз әлі, еме? Әйе. Мұна, бұ әсер мен ғана нәрсес білен шамады. Мен Шулпан Хаматов білен бұ Гузәлі Қойттым, тыңлап қойттым Құқмараға, Мошенада, еме? Мұна, білес мәрсе, біне шушы әсерінің ұқығашынан соң, менде шылдай фикір ұянды, еме? Мұнда Тотар Хотының шуның қар мескен етіп көрсәтелер, шуның қар қиналған, үзілген, деп, еме? Шуннан соң мен өзімнің әбиімні қызғана башадым, әбиімні қоралтқан кібік түйілді, еме? Менің әлейімні қоралтқан кібік, еме? Соғыш жылдарында тракторға отырып, фронтқа қызмет еткен біздің оқ әбилеріміздің мысқы еткен кібік түйілді бұл, еме? Жамағат, мескен Тотар Хотынынан Шыңғыз Айтматовлар тумасы е, Руар Сағдиевлер тумасы е, Муса Жәлиллер тумасы е, Тоқташлар тумасы е, Рудольф Нуриевлер тумасы е, еме? Үрқайыр Зайдулалар тумасы е, мескен Тотар Хотынларынан, еме? Тотар Хотыны мескен болмаған бір қашында. Кукмара районында да шулық қал бар, Рус Хотыны Тотарға кеуге шыға, ислам дейінің қабыл ете, 5-6 Хотынды қар есімдер бір атап дейт алам. Намазыққа отырғанлар, еме? Уразаға, уразада отыралар бірге обасқалар білер, еме? Шының үшін бұ қал Тотарда да бар, Урыста да бар. 30 жылар, білесіз, бұл қаншық қиылар, қошық қиылары, фәлән-фәлән, еме? Міне, әйтік мәселе, міне, Вешний Зов деген фильмлары қорағыз, эпопея ебетін, еме? Бірінші шеділі тарихи, еме? Бошқа рус фильмлары қорағы, анда да рус қотынлары изіліп яшы, қойын атасы, қойын анасы тігіні изіліп яшы, ирі қойтып тігіні қыни, әлі барып, қойалар екінші бір баштағы бір қотын білен көлейтіп қойтай, еме? Ол қәл Урыста да болған, Тотарда да болған. Біз аңладық сіздің фикіріңізді. Бүтін ирлер де шушылай қотынын изіп яшеген болса, мен сізге тағын бір қойтам. Біздің оқ яулықлы матур әнилеріміз болмасыйды. Қалимжан Ибрахимның Тотар қатынын илер көрмеден романы бар бетінді. Біздің оқытушы университетте Мұхаммед ағай болса керек, Мәхдиев келіп кірейді. Ей, дегіз қазір Тотар қатынын илер көрсетмеген романның істелігін әкөшек дейіп, дегіз жүрі есімін өзгерді бейді. Шыннан да шолай, мен өзімдің мұна әбейіне қартан әдейіп өртейдім, іске шырам, бабай аның янында нәрсе деп әйтемін де, ефек кібік ол диктатор еді. Хәм өртен әбейлерді шолай, Тотар қатын қызлар бір қашында ерінен ездірмеген. Керісінше болған. Рахмет, мұна Милашылайдына. Кім ғошқым ұйын біздің бетелді мақалаларымыз етіп тұрады. Мұнсы барысыда аңлашылашына да, тарихи фильмнарда, тарихи фильмнарда, Тотар өзінің езден юғалтмауды нәрсе тояның ұқтасы болырға тиеш, сіздің фикіргізше. Тотар тарихы тұрында фильм түшіруге керек. Лекен тарихи әйбірлер түшіру ұяғынан бек ауыр әйбірлер. Мен мәселен шикленем, 30-шы йылларыны шул романда язылғанша нешік көрсетірлер мекен? Мен қағы көп кіне түшірдік бітін, қағы көп әйбір түшіреміз. Ол бек қотлаулы әйбір. Аны йыллар бойы түшірелер. Ол шул қадары қотлаулы әйбір. Аны шанырлық етіп түшіру үшін, анында көп мүй қызмет керек, білмеймі. Әмінде сериалға айтамеш, ол телевидинде көрсетілген сериаллар, алар кино білен шағыстырғанда шақты сайырақ, әм... Әйе, аның тиренлігі де ең. Менің қалса, бұ білесіз нәрсеге өріліп қала. Бұ шол қатын қызының бір язмышына, әмінде шол
Love Story деген әйбір мелодрамаға шылай... Әлекен тарих ханда болмайшақта. Тарих болмайшақта. Тарих бұл... 30-й лар декорациясы болашағында. 30-й лар декорациясын болдыру үшін де бітті. Мұны енді құрметлі жәмәғат бақыт көрсәттірі. Ғылмен алғанда, шушы әсерге қойтмасақта, татар кино индустриесі тез орада шешек отыр. Өзі біздің классик әсерлері біздің көрсәттір деген тілекті. Енді бұ кинода бәлкі көпкішілердің көңілеріне қош келер, кім біле. Мұнсы енді уақыт көрсәттір күтіп қалабыз. Сізден сау болығыз, сау болашабыз. Мне Милеуша опасно, сразу фикрен же ебалда, сіз ұзақ ойладығыз, ненде фикр қалдысының?